Baby, tell me how last week you were leaving this. Now you hit me back saying that you still. Сен жігітің бар ғой? Сен жігітіңе салып қалмайық мына жақта. Жер болып таяқ жеп. Жан ұстамаймыз ғой. Точно ұстамаймыз ғой, иә? Ұстамаймыз. Таяқ жеп атпайын, позор болып ана жерде. Быт шыт. Салдыңдар ма? Білдім мен сен сондай екенді. Мынада қысқа жігіт тұрған, біз сияқты, мен сияқты ұзын жігіт тұрғанда қалай сен мына қысқа жігіттерге қарап жүрсің, орыстықтарға? Не болды? Ренжімеңіздер, қателесіп кеттім, брат. Кешіріңіз, иә, байқамай қалдым. Ұқсайды екенсіз. Егізім оған қандай жақсы ұстап қоя жаздады. Money, bitch, I know you want it. Got a badass bitch just bouncing on my dick. Наташа! Наташа! Ты кто такой? Наташа, я вас так сильно люблю, что я без вас жить не могу. Пошел вон отсюда. Сам пошел вон, понял? И вообще у тебя жена есть. Я все расскажу Айше. И что? Фу, извращенцы, чем вы там занимаетесь? Что ты подумал, а? Мы тут вообще клип обсуждаем. Ну? Точно клип? Да? Точно. Ну смотрите, если в скором времени клип не выйдет, я всем расскажу, чем вы там занимаетесь. Егер шымкенттіктер түрік қызын алса. Söyle söyle, seni anlamadım de. Sen beni çok seviyorum de. Sen beni olmadım de. Sen beni aşkım de. Sen beni çok seviyorum de. Sen beni çocuklar olsun de. Sen beni sevemedin de. Sen beni olmasın de. Yoş. Нормально сөйле. Шымкентте бәрі бар. Жоқ дегенің де табылар. Не күлкі мынау, е? Кішкене қыз сияқты күлсейші. Мен күлсем жарасады, мен жігітпін. Тасташы соткаңды. Не болды соткаң ішіне кіріп кеттің? Мен шұқыласам жарасады соткаң. Мен жігітпін. Жарайды, жарайды, жан. Тоқташы. Неғып тартатсың? Қыз емессің ба? Жігіт алдыда жүреді. Мен жігітпін ба, значит алдында жүремін мен. Жүрмеймін мен сенімен. Че там, қызын тасып кетті ма не? Өзім де түсінбей қалдым ғой. Не дұрыс, не дұрыс емес екенін түсіндіріп, ақыл айтып жүрген ғой. Қызды түсінбейсің. Қатты салсаң, мінезі шығады. Еркелетіп жүрсең, басына шығып кетеді. Қатты қауышып кетесің одан кейін. Заманбек болсайшы. Болды, болды, жан. Иә, подкаблук. Фу, подкаблук шектес. Жан, тоқташы. Соғыс таныспадық па? Істеп отырсың, мен сені машинамен кашетіп қайтайын қалада. Құрша. Қарындас, неғып жалғыз отырсың? Жүр үйіңе жеткізсең. Кетші. Отыр давай. Анау қалай кетті? Мен элитный машинамен келдім ғой, 221 қалай ол? Красавчик болсақ та қаратамадық қой, сен қалай қараттың? Жігіттер, оның жауабы біреу ақ. Ол менің туған сестренкам. Давай. Иә, қыз жоқ, қыз тауып ұйықтету керек еді. Ана братты қараса темекі шегіп тұрған, арсыз. Қазір сондай адамдар. Құдай біледі, анау бейнамаз. Намазсыз жүрген біреу ғой, темекінің аузына салып. Сөйтіп жүре беремін деп ойлайды, өлмеймін деп ойлайды ғой бұлар. Сондай. Бек ана баланы қараса кешегі алдыңғы күні ма темекі шегіп тұрған бала ғой анау. Намаз оқып кеткен ба бұл? Намаз оқып жүр ғой, жап-жас болып. Жап-жас болып, қай күнәсына намаз оқиды бұл? Соны айтамын. Балағын қараса балағын. Сақалын өсіріп жатыр примерно. Жақсы болсаң да, жаман болсаң да жамандайтындарға жаным ашиды кейде. Алло, жаным, тез-тез келші, күн деген ысып тұр. Сәлем, жаным. Ей, неменеге тез-тез келмейсің, ей? Ой, не болды күн ыстық ыстық деп қайта жақсы ғой. Тегін солярий, загар алам, терлеймін, азам зато. Ой, күн жағады ғой маған. Неменеге сонша қымтанып оранып ағасың? Қарайып кетемін, мен қап-қара негр болып кетемін, білесің ба? Негр боламын, негр бола тұрсын, негроид боламын, андроид боламын. Басыңнан күн өтіп кеткен ба? Қойшы, кеттік. Дайынмын. Қашан келеді мынау, а? Өй! Жан, терлеп кеттім, ыстықтап кеттім. Люби меня, люби жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая. Люби меня, люби, не улетай, не исчезай, я умоляю. Люби меня, люби, жарким огнем, ночью и днем, сердце сжигая. Егер де сенің қарындастарың көп болса. Азамат аға, Азамат аға. Айқайдан болса, қашып кетеді қазір. Көрсе болды. Аяқтары кетсеңдерші. Болды, нормально. Енді мен бір өзімді. Енді мен бір аяғымды ұзын қылып алыңызшы, мына жерден алыңызшы, мына жерден. Мені арық қылып алыңызшы. Мен рабочий сторонам. Сен аяғын қалай ұзын қыламын? Сәл ары жерден тұрсаңызшы, сол кезде ұзын болып көрінеді. Былай жерден алайын ба? Иә, сәл жерден. Или алыстан ал, жерді кішкене көрсетіңіз. Азамат аға, Азамат аға. Әрірек шығыңдар, мына жерде адамдар өтеді. Қарамасай. Ә, хорошо. Болдыршы. Алло. Бүгін точно жиналамыз ба? Болды онда мен точно өтемін ғой. Болды онда по связым. Айтпақшы қаншадан жинап жатсыңдар? 5000? Мені байдың қызын ойлайсың ба еш? Болды жора, мен осы номерімді сохранить етіп қой. Давай. Брашка, шампуньды алып келші, мен бас жуып алайын. Ал, шампунь. Кім тиіседі, кім алып кетсе садақа. Мына еще шампунь бітіп қалыпты. Жоқ, шампунь жоқ. Әкеле ол, нәледі ол, ішіне су құя саламыз ғой оны. Рахатына. Брашка, полотенцені әкелдің ба? Жоқ, әкелген. Не болды ярым, не болды сөйле, не болды жаным, не болды сөйле. Yo'llarimda devonadek yurmay qo'yding. Яндекс шақырасыншы, индрайвер. Аза, не ойланып жатсың? Менде плотно бизнес-идея бар, как она есть. Такая лайф. Қарным ашып кетті. Ұзақ теңге қалды ма? Осы деймін да, Құдай қаласа, Алла қаласа бір 200 мыңдай, 300 мыңдай тауып алып, первый, второй жеп бір қарныңды тойдырып алсаң, Досым, немене осы қиялдайсың сен? Алла қаласа, тауып алсам деп. Досым, мен сені түсінбеймін. Мұсылман адам Құдай қаласа, Алла қаласа деп сөйлеу керек, брат. Магазинге барып қайтшы, брат, бір нан мен майонез ба? Сен барып қайтсайшы одан. Нан келеді мына. Давай онда бүйтейік, лақтырайық. 100 теңге түссе мен барам, 50 теңге түссе сен барасың. Наоборот істейікші. Какая разница, давай бопты. Қайға түсті? Мына түсті. Лақтыр, лақтыр деп сен де бар ғой. Болмайтын нәрсені айт. Брат, Құдай қаласа табылса, табылады Құдай қаласа. Мынау не? Досым, ақша ғой мынау. Айттым ғой, көрдің бе? Алла қаласа береді дедім ғой, көрдің бе? Сөйтіп солай досым. Досым, не болды? Мен қызбен жүріп жатырмын ғой, білесің ба? Қандай қыз? Сол қызыммен кездесейін деп жатырмын қазір. Қайсы көрсін? Нағыз ғой, Өзі де хабарласып жатқан сияқты ғой. Алло. Иә, иә, бара жатырмын, жан. Иә, иә. Все, бауырым, онда, хабарласамыз. Көктемнің құлпырған шағындай, арайлап атқан нұр таңындай. Не болды, жан, неғып түріңіз бұзылып кеткен? Су ішесіз ба? Жалғасты махаббат әні жүрекке ұялады, жер көкке сыя алмады. Жан, қарны ашып кетті, тамақ ішіп алу керек еді. Мына жерде бір кафешка бар еді, жақсы дайындайды, сол жаққа барып келейік. Жүрші. Хип-хоптың негізгі құндылықтары деп айтуға болады өзінде. Жан, қарны ашып кетті, тамақ ішіп алу керек еді. Жүрсе анда барып рамен жеп келейік. Жоқ, ондай тамақ ұнамайды маған. Жүрсе анда көкше жеп қайтайық. Жоқ деймін. Жүр онда хотя бы суши жейік. Айсұлу, сен осы адам жейтін тамақтар етші, пожалуйста. Сен сонда бұл тамақтарды жейтіндерді адам емес дегің келіп тұр ма? EXO, BTS сен адам емес дегің келіп тұр ма? Ладно, оларды қойшы, 91 ше. Сен бұл сөздермен мен ғана емес, сен бүкіл Eagles'дарды қорлап тұрсың ғой. Болды, Дәурен, екеуміз жүрмейміз. Ой, шешейін қызы, терме тыңдайтын қызбен жүріп алу керек еді. Айсұлу, тоқташы, Айсұлу. Отстань, я не джентльмен, отстань, я не бизнесмен. Куда ты смотришь? На дерево смотрю. А, ты представляешь, как ты стоишь и обнимаешься у дерева своей бывшей Айнурой? Да я год назад с ней расстался. Какая Айнура? Просто на дерево. Ладно, не буду смотреть на дерево. А сейчас куда ты смотришь? На мужика смотрю. На мужика, который похож на твою бывшую Айнуру? Это мужик же, как он на Айнуру будет похож? Похож, похож. Короче, я вообще глаза закрою, чтобы ни на кого не смотреть. А сейчас ты закрыл глаза, чтобы представить свою Айнуру. Смотри, Айнура идет. Где? Дәурен, братчика, інім, ренжіме. Жеңгең кішкене мінезі бар, шатақтау, ренжіме. Қалада оңай емес, жұмыс істеу керек, өйту керек, бүйту керек, тем более однокомнатный времянкада тұрамыз, оңай емес. Келесі келгенде хабарласарсың, енді жақсылап күтіп аламын мен. Бүгін енді білмеймін, вокзалға барасың ба, паркке барып па, түнеге төле, е? Болады ма? Кішкене жеңгең мінезі бар енді, шатақтау, ашуланшақтау енді. По-любому сенен де бар ғой енді, кішкене жеңгеңе сука деген дұрыс емес қой енді. Саяхаттандырылмағандықтарыңыздан біз апалар. Убери телефон за столом. Ладно. Мама, я хочу сладости. Дай мне шоколадку вчерашнюю, у меня вчера купили. Никаких сладостей тебе. Сперва нормальную еду покушай. Диас-ага, вы в магазин идете? Слышь, Щегол, ты что, меня за сушником хочешь отправлять, что ли? Отдыхай, понял? Вот шоколад! Смотрю видео, смотри, смотрю видео, ничего не сделайте. Я вчера у вас пакет забыла. Я его заберу, на следующую неделю еще приеду. Кеттік бәрін таста. Бросай, өкпеңді ластай. Жан, не істеп жатсың, не алмайсың ба? Жан, кеш. Жан, қумашы. Жан, не болды саған? Жан, қумашы. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр, ой, чай, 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 чай. Девушка, Сәлем қарындас, менің есімім Асылбек болады, танысып қояйық. Аха, Жо, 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 тоқта, тоқта. Сенің есімің Әйгерім болады, иә? Чё-то сен түрің Әйгерім деген қыздарға ұқсайды. Сен маған ұнап тұрсың, иә, иә, білем, мен де саған ұнап тұрмын, иә? Аха. Екеуміз былай танысып, жам, ары-бері жүріп, сам, киноға чё почём, қалай, бола ма? Ей, мен негізі... Жо, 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 үндеме, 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 үндеме. Ей, тоқташ, тоқташ, тыңдаш. Мен жігітім бар вообще-то, соны күтіп тұрмын қазір. О, неме, мен уақытын ұстап тұрсың сен? Қызықсың, ей. Оны білгенде таныспайтын едім ғой. Жан, мынау не? Не болыпты бұл жаққа? Не мына қып-қызыл қылып біреу сүйген? Сүйген? Иә. Ай, балам-ай. Әпкем ғой, көріспегелі көп болған, ауылдан келген ғой. Мынау шаш не? Шаш? Ай, балам-ай. Бағанағы айтып жатқан әпкемнің шашы ғой, бағана құшақтап сүйіп жатқан шашы қалып кеткен шығар осы жерде. Тоқта, тоқта, а мынау кім? Мынау кім? Кто это, Дамир? Я не могу понять. Это кто? А, әпкем ғой, мен бағанағы айтып жатқан әпкем осы. Лапшаңды әпкеңнің құлағына ілесің, бабник. Айба. Жан, мен түсінбедім, мынау кім? Саған өтірік айтып тұратын желание жоқ енді. Екінші бетін ұрып, тең қылып, кетші. Мамырдың айлы түні кеудеме сіңді. Сен досыңмен жүргенде. Китайский. Явно. Явно. Железно. Арсы бағасы 8000 дейді. Прикинь. 8000 бағасы. Базардан андайдың төртеуін алып аласың. Железно ғой. Девушка, спортивкілер қанша? Ойбай. Кәжіп жүр ғой бағасы қой. Қалай, брат? Құртай педиксің ғой. Чисто педиксің ғой. Жақын. Педик кете голубыйсың ғой. Е, брат. Дерсің ба? Дерзкий ғой мынау. 50 пайыз сыйт дейді, алып алайын ба? Е, алла, брат, дерзкий ғой мынау. Алып жүр. Қойшы. Ей, брат, дейді. Баклаш деймін ба, айналып. Е, адаға мачо кетсің ғой. Аяжан келді, дайынсың ба? Ділдеп кетті ғой. Е, қобалжымашы. Бүгін Даха Аяжанға сөз салатын болады, давайте күтеміз. Е, Даха, Аяжан келді, жүрсейші. Е, Даха, Аяжан шағынайын болады, давай. Аяжан, мен сені жайдан жай шақырған жоқпын. Мен сезімді біліп жүрген шығарсың, сезіп жүрген шығарсың. Көп сөзсіз. Мен қызым боласың ба? Жоқ. Неге? Сіз әлі гив ұйымдастырған жоқсыз ғой? Достар, онда менің алғашқы именной гивімді ашық деп жариялаймын. Сіздерге iPhone X, AirPods және көптеген ақшалай сыйлықтар ұтып алғыңыз келсе, мына біздің конкурстың страницаға жазылып, ондағы списке бөлімдегі бүкіл спонсорларға жазылып, регистрация өтсеңіздер, осының бәрін ұтуға үлкен мүмкіндіктеріңіз бар. Осыдан кейін жүреміз. Ойланып жүрсің ба? Знаю, где-то есть тысячи мест, но я счастлив именно здесь. Короче, бицепсы накачал, удар поставил, один стук. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello. I can You're all I've ever wanted. Кішкене көзіне қарамайсың ба, идиот? Қарындас, байқамай қалдым, ашуыңызды басыңыз. В смысле қарындас? Қарындас деген сөзіне жауап бересің ба не? Қыздар, қойыңыздар. Мен сіздермен ұрысқым келіп тұрған жоқ. Не қатты ұрысып қоясың ба не? Стоять куда? Туалетке барам да келем. Қандай туалет? I created a monster, 'cause nobody wants to see Marshall no more. They want shady, I'm chopped liver. Well, if you want shady, I'll give you a little bit of... Ё, айттым, туалетке барып келейінші деп. Мамырдың айлы түні, кеудеме сіңді көк шөптің түтіні. Help me! Help me! Oh, shit, Табу, помоги, братан! О, бабушки, господи! Сынок, держись! Ебать, брат, бе, братан, көмектессеші! Ой, опышымай, не болды айын, ақшасын болса мыңға келді. Не болды? Әділет аға де. Әділет аға, көмектесші! Көкеде, көкеде. Көке, көке. Ақ, сары, жасыл, қызыл, көк түсті нотадамыз, қап-қара гетадам. Көшеде келе жатқан ғой, полициялар ұстап алды, митинг болып жатыр екен, телефонды алып жатыр, жан, 3 суткаға қамап жатыр. Все, жан, давай, пока. Все, пацаны, 3 күн бойы Боровойда гуляем!